Алайық, премьер-министр Алихан Смаилов Андорра мемлекетінің сыртқы істер министрі Мария Убахпен кездесті. Бұл Мария Убахтың Қазақстанға тұңғыш ресми сапары. Тараптар сауда-экономикалық және инвестициялық ынтымақтастық бойынша өзекті мәселелерді талқылады. Андорра Қазақстанмен туризм саласын дамытуға мүдделі, енді екі ел арасына қатынау үшін визаның қажеті жоқ. Бүгін үкімет басшысының орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Андорра сыртқы істер министрі Мария Убахпен кездесіп, визалық талаптардан өзара босату туралы келісімге қол қойды. Қазақстан мен Андорраның біріккен ұлттар ұйымы және Еуропалық қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымының аясындағы ынтымақтастығы жемісті дамып келеді. Европа кеңесі парламент ассамблеясы мен ИКУ парламенттік ассамблеясы алаңдарында парламентаралық байланыста дамуда. Кездесу барысында біз екі ел арасындағы туризмнің моделін қалыптастыру тетіктерін талқыладық. Қазақстандағы Шымбұлақ тау кешені Андорраныкіне қатты ұқсайды. Оны мен күні кеше Алматыға жасаған сапарымда байқадым. Алдағы уақытта да тәжірибе алмасамыз деп сенемін.